Басталаңда бас қала күні тойлануда. Бүгін еңсесін тіктеген жас елордамызға 25 жыл толып отыр. Сарыарқа төсінде ойып тұрып орналған астанамыздың мүшел жасын тойлауға жұртшылық көптеп жиналды. Шара шымылдығын құттықтау сөзбен облыс әкімі Айдарбек Сапаров ашты. Биыл бас қаламыздың астана атанғанына 25 жыл толып отыр. Тарих үшін бұл аз ғана уақыт. Соған қарамастан ширек ғасырда Евразияның қақ ортасында сәулеті мен дәулеті жарасқан әсем қала пайда болды. Бүгінде Астана бүкіл халқымыздың мақтанышына айналды. Баршаңызды бас қаламыз Астананың 25 жылдық мерейтойымен шын жүректен құттықтаймын. Әсем елордамыз жылдан жылға көркейе берсін. Мереке күні шаңырақтарымызға амандық, саулық, береке мен бақыт тілеймін. Елорда күнінде солтүстік қазақстандық алтын құрсақты аналар құрметке бөленді. Көпбалалы ардақты, аяулы жандарға облыс әкімі алтын және күміс алқа төсбелгілерін табыстады. Құрметке бөленгендердің бірі Кристина Ястренская. Қала тұрғын екі ұл мен төрт қыз тәрбиелеп отыр. Все ходят в школу, в садики. Балаларымның барлығы дерлік балабақша мен мектепке барады. Жолдасым да, өзім де көп балалы отбасыдан шықтық. Сондықтан балаларымыздың көп болғанын қаладық. Бұл баға жетпес бақыт. Бала тәрбиелеу бұл біріншіден асқан жауапкершілікті қажет етеді. Оған көп күш-жігер қажет. Ол қыздарым маған жан-жақтан көмектеседі. Үлкен отбасы болып, тату-тәтті өмір сүріп жатырмыз. Бас қала мен құрдас жастарды назардан тыс қалмады. Петропавл қаласы әкімінің баспасөз хатшысы Эльмира Сәдуақасоваға арнайы марапат берілді. Нәзік жанды астанамызбен біте қайнасып, дамып келеді. Биыл жалпы біздің мемлекетіміз үшін мерейтойларға толы жыл деп есептеймін. Биыл біздің астанамыз, бас қаламыз 25 жылға толып отыр. Мен де 25-ке келдім. Біз құрдаспыз. Бұл ретте осы Астананың бір дамуына қарап, өзіңнің осы 25 жылдың ішінде ширек ғасырдан естігеніңді бір ойланатын кезде ойлаймын. Осы 25 жылдың ішінде Астанамыз бүгінде бүкіл әлемге танылды. Сондықтан мен де осы бағытта дамығым келеді. Жалпы Астана қаласы ол жастардың қаласы деп есептеймін. Ол мүмкіндіктердің қаласы. Сондықтан болашақта өзім де бар күшімді сынап, осы Астананың дамуына, елдің дамуына өз үлесімді сол бас қаламызда қосқым келеді. Кейін салтанатты шара мерекелік концертке ұласты. Жергілікті жезтаңдай әншілер құйқылжыта ән салды. Құлақ құрышын қандыратын әндерді естіген тұрғындар бір орында отыра алмай биге басты. Жиналған көпшіліктің тілегі де, сенімі де бір. Ағайын ел дамып, арадағы береке бірлік арта түссе дейді. Құрметті петропавлдықтар, сіздерді Астана күнімен құттықтаймын. Еліміз жасай берсін, нұрлана берсін, көркейе берсін. Жерлестерімізге аман болсын, балашаға көре берсін. Жұмыстары жемісті болсын. Ең бірінші сол бейбітшілік қой бізге. Ең бірінші Астанамызға көркейе берсін еліміз. Аманшылығы болсын, е. Қалайын, қалайын, қара жорға билей, ау кет өйіне. Қара жорға болмаса, дейін сәнің келе. Олжай Айтбаев, Александр Янсен, МТРК.